Уралтехсервис, Алый Парус, Ақжол автокәсіпорындардың жолаушы тасымалына қатысты мәселелер шешілетін болады. Естеріңізде болса, осыдан 20 күн бұрын жолаушы тасымалдаушы кәсіпорындар міндеттемелерін орындамаған жағдайда қала әкімдігі сот тәртібімен келісім шарттарды бұзу құқығына жүгінетінін жариялаған еді. Жолаушы тасымалдаушы кәсіпорындардың қызмет ету сапасы төмендеп кетті. Әрі тұрғындар автобустардың жүру уақытының алшақтығы ұлғайған туралы жиі шағымданады. Ескертпелер әсіресе Уралтехсервис, Алый Парус, Ақжол авто кәсіпорындарына қатысты болып отыр. Депутаттық сағатта қала әкімдігі өкілдері кәсіпкерлердің аталған сыни ескертпелермен жұмыстанып жатқанын жеткізді. Было направлено досудебную претензию. Атап айтар болсақ, екінші автобустың техникалық жағдайы нашар, және қоғамдық көліктердің қозғалыс кестесінде арақашықтық анықталды. Бүгінде кесте қалыпқа келтірілді, және су жаңа қосымша 6 автобус қызметке шықты. 35-ші және 52-ші автобустардың қозғалыс кестесіне өзгерістер алдағы күндері енгізілетін болады. Комиссия олқылықтарды анықтау бағытында жұмысты жалғастыра береді. Оралдықтар сала қызметіндегі кемшіліктерді тағы да атап өтті. Очень плохо ходит, приходится очень ждать. 7-12 автобус қызметін 7 тұтынамын. Бұл көліктерді 40 минут тап күтеміз. Кейде жұмыстан кешігеміз. Сол үшін 2 сағат бұрын аялдамаға келеміз. Онда да келіп болмайды. Қақаған қыста тіпті қиындап кетеді. Карантинге дейін Оралдағы маршрутта 400 көлік жүрсе, қазір олардың 200-і ғана қызмет етуде. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.